Өңіріміздің үздік спортшылары Конституция күнімен қатар қоныс тойларында тойлайтын болды. Мереке қарсаңда әлем аренасында облыс намысын қорғаған аймақ спортшылары басманамен қамтылды. 2017 жылы Түркияның Самсун қаласында үстел теннисінен өткен халықаралық сурдо олимпиада ойынының үш қола жүлдегеріне жаңа пәтердің кілті табыс етілді. Достық үйінде өткен салтанатты жиын халықаралық сурдо олимпиада ойынының үш қола жүлдегері Қанат Қоңқыбаев, Данияр Ескендіров пен Гаип Даниаровтың құрметіне ұйымдастырылды. Әлем чемпионатында дәнді өлкенің даңқын асырған үздік спортшыларға спорт басқармасының басшысы жаңа баспананың кілтін тапсырды. Азамат Бегалин спорт саңлақтарының саладағы жоғары көрсеткіштерін атап өтті. Сборная Казахстана завоевала 25-е общекомандное место. Сіздердің жеткен жетістеріңіз мыңдаған жастың спортқа деген қызығушылығын арттырады. Жеңістеріңіз арқылы елімізді халықаралық спорттағы мәртебесін жоғары екендігін дәлелдеп, жаттықтырушылар мен жанкүйерлердің ғана емес барша қазақ елінің үмітін ақтадыңыздар. Естеріңізге сала кетейік, 2017 жылы Түркияның Самсун қаласында үстел теннисінен өткен сурдо олимпиада чемпионатына 97 мемлекеттен 3000 спортшы қатысқан болатын. Байрақты бәсекеде Қазақстан құрамасы Польша, Болгария сияқты елдерді жоғары есеппен жеңіп шықты. Ал ширек финалдық кезеңде қостанайлық спортшылардың мерейі үстем болып, оңтүстік Корея спортшыларынан басым түсті. Когда играли с корейцами. Халықаралық сурдо олимпиада ойындарында бірінші орын аспан асты елінің спортшыларына бұйырса, қостанайлық спортшылар қола медальді еншіледі. Оларға кейін Қазақстан Республикасының спорт шебері атағы берілді. Жалпы спортшылардың еңбекқорлығы мен талпынысын жоғары бағалағым келеді. Үстел теннисі бойынша халықаралық сурдо олимпиада ойынының қола жүлдегері Қанат Қоңқыбаев спорттың осы түрімен бала кезден шұғылданады. Ол Қазақстан Республикасының бірнеше дүркін чемпионы. Мен Ұзынкөл ауданында туып өстім. Қостанайға келіп, спорттың бірнеше түрімен айналса бастадым. Бірақ кейін үстел теннисіне деген ынтам арта бастағанын байқадым. Спорттың осы түріне тыңғылықты дайындалып жүрдім. 7-ші сыныпта Қарағандыда өткен республикалық чемпионатта 3-ші орынды еншіледім. Облыс спортшылары әлемдік ареналарда көптеген жоғары табыстарға қол жеткізіп, тәуелсіз еліміздің мәртебесін асқақтатуда. Кездесуде спортшылар өздеріне көрсетілген қолдау үшін үлкен алғыстарын білдірді. Инара Барсақбаева, Владислав Иващенко, Манарбек Қосқолов, Қостанай арнасы.